Әдеп әліппесі. Адам боласы аяғаттап басқан сайын түрлі күнәларға ұрынып жатады. Тіпті әр күн сайын бір қателік жасаған күннің өзінде олардың саны 365-ке жеткен болар еді. Ал бұл күнәлер қайдан пайда болуы мүмкін деген сауалға келсек, ол адамның шариғаттан тыс істерді жасап, бұйырылмаған сөздерді айтуында жатыр. Дінімізде белгілі ғұламалар әрбір жасалған күнәға тәубе келтіру керектігін айтқан. Ал ата-бабамыз бұл туралы шын ниетпен қылған тәубе таудай күнәні жояды деген. Тәубе ету әдебі. Істеген күнә қателіктеріміз үшін Алладан кешірім сұрап, тәубе етудің өзіндік шарттары мен қағидалары бар. Бұл бағдарламамызда біз тәубе тақырыбын қамтып өтеміз. Шынайы Аллах тағалаққа түптігіл тәуе етіңіздер дейді. Яғни шын жүректеріңізбен Аллахқа тәуе етіңіздер дейді. Өйткені бұл аятта тәуені шын жүрекпен ету керек екендігін жеткізіп отыр. Яғни тілмен арақ ішіп болды, мен арақ ішпеймін деп қайтадан ол арақ ішіп жүре беру ол тәуеге келу емес. Ол күнәні қайталай берсе ол әдетке айналып кетеді. Ол әдет әшенде тілмен ғана жаңағы айтылатын мәселе болып қалады. Тәубенің мағынасы. Тәубе сөзінің тілдік мағынасы қайту, оралу дегенді білдіреді. Өз күнәлерінен құтылып, Аллаға бойсынуға бел буды деген мағынаны да білдіреді. Ал тәубенің шариғи мағынасына келсек, ол Алладан қорқып күнәден арылу, күнәнің жиіркенішті екенін сезіну, Аллаға бағынбағаны үшін өкіну, күнәлі істерге енді қайтып оралмау дегенді білдіреді. Тәубе деген мағынасы, яғни өкіну деген, кешіру деген мағынаны береді. Тәубе өзі сөздің өзі қазақшада, кез келген арабшада да тәубе бір мағына, бір сөзге келеді. Тәубе дегеннің өзі айтатын болсақ, шын жүрекпен өкіну, күйдіру деген мағынаға сай келеді. Алла Тағаланың бір есімі тәубе, яғни тәубе оралу деген мағынаны білдіреді ғой. Яғни бұрынғы істеген күнәлерінен өкініп, тазарып, қайтадан жәнегі Аллаға бет бұру, тәубе қылу. Тәубенің маңыздылығы. Пенденің күнәләрі қандай деңгейде болмасын, тәпті саны жағынан теңіз көбігіндей көп болса да, Алланың рахымы шексіз. Алайда Алла Тағаланың мейіріміне қол жеткізу үшін адам шынайы тәубе етуі керек. Бұл жайында Құран аяттарының бірінде: «Сен оларға айт: Әй өздеріне зиян жасаған құлдарым, Алланың мейірімінен күдер үзбеңдер. Расында Алла барлық күнәлерді кешіреді. Расында ол кешіруші, мейірімді» делінген. Әрбір мұсылман тәубе ету өте маңызды. Тәубе деген шын көңілмен, ихласпен тәубе, яғни күнәден өкіну. Тәубе қылған адам әрине өкініп, Алладан жалбарынып, Алладан кешірім сұрау деген мағынаны береді. Сондықтан Аллах Құранда айтады: «Әузу биллахи мин ашшайтанир раджим. Я айюхаллазина аману тубу илаллахи таубатан насуха». Ей Аллаға иман келтірген мұсылмандар, әлбетте шынайы тәубе етіңіздер деген. Демек бұл тәубе адам баласыға өте жақсы нәрсе. Ки адам баласы өзіне өкініп, өзіне қылмыстық күнә жасаған болса, Аллаһтан жалбарынып дұға тілеп өкінсе, Аллаһ сол тәубені қабыл алады. Сондықтан Пайғамбарымыз Мұхаммад саллаллаһу алейхи ва саллям хадисінде айтады: «Таубаны егер шын ихласпен тауба етсе, яғни сабидан жағадан таза, пак боп саналады». Әй иман келтіргендер, барлығың Аллаға тәубе етіңдер. Мүмкін жетістікке жетерсіңдер. Шынайы тәубе етудің өзі маңыздылығы, бір мұсылман шөл далада мысалы келіп, шөл далада шаршап ұйықтап кетеді. Оянса, үстіндегі түйесі мен азық түлігі айырылып қалады. Сөйтіп іздейді, әрі бері іздейді, бері іздейді, таппағаннан шаршағаннан кейін сол демалған түскен жеріне барып, түйесін барып, енді болды өлген жерім осы ғой деп түскен жеріне барып, көзі ілініп кетеді, ұйықтап кетеді. Сөйтіп көзін ашса, түйесі тұр дейді азық түлік суымен. Сондай қуанғаннан, қараңызшы, ол қуанышын қараңыз сол пенденің. Алла Тағала шын ниетімен тәубе еткеннің пенденің жәнегі пенденден де артық қуанады екен, шын тәубе ететін болса. Жәнегі мысалдан. Тәубе ету уәжіп амал. Мұсылман ғалымдары қандай да бір кісінің өз қателіктері үшін
Алладан кешірім сұрап, тәубе етуге міндетті екеніне бір ауыздан келіскен. Өйткені Хужурат сүресінің 11-ші аятында «Кімдегім күнәсі үшін тәубе етпесе, міне солар залымдар» деп айтылады. Құранның бұл аятынан жасаған әрбір күнәміз үшін тәубе ету қажет екенін аңғарамыз. Тәубе ету әр мұсылманға уәжіп екені айындар. Өйткені неге десеңіз, хадистерде Алланың аяттарында да тәубе жайында көп келеді. Соның бірінде Алла субхана тағала: «Я айюхаллазина аману, ой иман келтіргендер, муминдер, шынайы түрде тәубе етіңдер» деп Құранда аят келеді. Яғни бұл жерде айтып отқан себебі, тәубе ету әрбір мұсылманға парыз екенін осы аяттан түсінеміз. Неге десеңіз, пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи уәсәлләмнің өзі күніне бір екеу емес, күніне 100 рет истиғфар айтуға, кешірім сұраған, тәубе жасаған жайына баршамыз осы хадистерден білеміз. Ал енді біз пайғамбар емес, біз пайғамбарымыз үмметі бола тұра, біз шамамыз келесі осы хадиске сай тәубе етуімізге шарт. Я айюхаллазина аману тубу илаллахи тәубатан насуха. Яғни мұсылмандар, иман келтірген мұсылмандар, егер шын ихласпен тәубе етсе, Алла сол тәубе етушіні жақсы көреді. Аллахтың атымен ант етейін, мен күнінде 100 рет Аллахқа тәубе қыламын дейді. Бұл кім? Бұл пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи уәсәлләмнің өзі. Күнінде 100-ден артық тәубе қылатын болса, ал күнәһар құл біздер, ойлаңыз, одан да көп тәубе қылуымыз керек. Қазіргі кезде шыны керек, күнде бір рет тәубе деп айтпайтын адамдар да бар. Сондықтан бұл тәубе жайлы білесіздер, көптеген адамдар жүре береді. Мен өмірім соңына қарай айтып күнәні істеп алып, сол өмірім жақындаған кезде айтып тәубе қыла салам, Құдай бәрін кеше салады дейді. Бұл жерде сенің бұрынғы істеген күнәлерің барлығына сен тәубе қылуың керек. Сен жан алқынға келген кезде мен тәубе қылдым деуіне, ол да әрине дұрыс емес. Әнәс ибн Мәлик, оған Алла разы болсын, Алла елшісінің оған Алланың игілігімен сәлемі болсын, былай деп айтқаны турасында хабар береді. Барлық адам баласы қателесіпші, бірақ сол қателесіпші пенделердің ішіндегі ең жақсылары тәубе ететіндері. Бұл жерде біз бір мәселені түсінуіміз керек. Біздің ата-бабаларымыз өте діндар болған. Абай атамызды алып қара, барлық бұрынғы өткен билерімізді алып қара, бәрі не болды, ақындарымызды алып қара, барлығы олар осы дінменен өмір сүрген, осы тәубе жайлы көптеген және өсиеттерін біздерге біздің тілде жеткізіп кеткен. Яғни осы тәубені арабша тәубе болатын болса, ат-тауба, енді оны бізге қазақша тәубе. Екеуі де бір мағына, бір сөз. Яғни біздің аталарымыз бұл сөздің өзіне, біздің аталарымыздың барлығы осы дінменен, осы тәубеменен жүргендігін келтіреді. Бұрынғы кезде аталарымыз қуғын сүргінді көріп атса да, қандай қиыншылықты көріп атса да не? Тәубе деді. Қайғысыз қара суға семіреді деген сөздер бар ғой. Сондықтан не бұл? Тәубе ету арқылы міне осындай үлкен жетістіктерге жетеді. Қазіргі кезде бәрі бар. Қазір керек болса нандарды, қатқан нандарды және мусорға лақтырып жатыр. Кешегі қалған ет деп жылқының етін жемей лақтырып жатқандарын көзіміз көрді. Бұл не тәубе қылмағандық? Егер сол аталарымыздың сондай кезін көргенде бұлар қандай болар еді? Сондықтан біз әр нәрсенің барлығына біз Аллаға тәубе қылуымыз керек. Алла субхана тағала баршамыздың тәубешілерден ету нәсіп болсын. Өйткені пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи уәсәлләмнің Жәбірәйіл уахи келген айтады екен, сенің үмбетіңді бір жыл бұрын тәубе етсе, мен тәубесін қабыл етемін деген екен. Сонда пайғамбар бір жыл көп болады. Сонда айтқан екен, жоқ, бір ай бұрын тәубе етсе, тәубесін қабыл етемін. Жоқ, бір ай да көп болады. Сонда айтқан, бір күн, не болмаса жан алқымы тіліне келген бетте тәубесін қабыл етемін дегенде. Міне мүмкіндік қанша. Бірақ енді жан алқым келеді деп әлі ерте кеш деп жүре беру бұл саямайды бұл жерде. Бұл жерде шама келесі ертерек тәубе ететін болсақ, енші оның жемісін көреміз. Тәубе етудің шарттары. Тәубе етудің өз шарттары бар. Бұл шарттардың ең әуелгісі Алла тағала алдында ықыласты түрде кешірім сұрау. Бұл жайында Құран кәрімде: «Әй иман келтіргендер, Аллаға шынайы түрде тәубе етіңдер» деп бұйырылған. Ал пайғамбарымыз оған Алланың игілігімен сәлемі болсын. Расында Алла өзінің разылығы үшін ықыласты түрде жасалған амалдарды қабыл етеді деген. Тәубенің үш шарты бар. Бірінші, жаңағыдай істеген ісіне өкіну, кешірім сұрау, соның үшінші оны қайталамау. Ей мүминдер, дейді Алла тағала Ниса сүресінде 31-ші аятында, ей мүминдер, түгел Алла тағала тәубе етіңдер.
мүмкін құтыласыңдар дейді. Қараңыздаршы, неден құтыласыңдар деп тұр? Жаһаннамнан құтыласыңдар дейді. Міне мұхтарым, қанша бізге мүмкіндік беріп тұр, осы мүмкіндікті жіберген бауырлар. Жаңа келесі аятында тағы не дейді Құранда? Шексіз Алла Тағала тәубе етушілерді жақсы көреді. Әрі таза болушыларды да жақсы көреді дейді. Бұл тазалықтың маңызында бұл жерде аятта келтіріп отыр. Иншалла Алла Тағала баршамызды тәубе етушілерден қылсын. Тәубе шарттарының тағы бірі күнә жасауды тоқтату. Яғни, тәубе етіп артынша әлгі күнәні қайта жасау дұрыс болмайды. Құранда: "Әй Мұхаммед, сондай қарсы болғандарға, егер олар жамандықтан тыйылса, өткен күнәләре кешіріледі" деп айт делінген. Алладан кешірім сұрай отырып, бірақ өз күнәсін тоқтатпаған адамның тәубесі жайында айтатын болсақ, алғашқы мұсылмандар бұл жайында қатты ескертпе сөздер айтқан. Мәселен, Ибн Аббас оған Алла разы болсын: "Күнәсіне өкінген кісі мүлде күнә істемегенмен бірдей. Ал күнәсі үшін кешірім сұрап, күнәсін жалғастыратын адам Раббысын мазақ еткен адам тәрізді" деп ескерткен. Бұл тәубеге келудің өздерінің жолдары бар ғой. Бірінші, істеген күнәсіне өкіну. Екінші, мен ол күнәні қайтып істемеймін деу. Үшінші, Аллах Тағалаға не қылу? Тәуба қылу. Болды, мен істемеймін енді осы күнәні деп өзіңізді тыю. Бұл жердегі мәселе. Тәубе етудің тағы бір шарты: күнә жасаған кісінің өз күнәсі үшін өкінуі. Алла елшісі оған Алланың игілігімен сәлемі болсын бұл жайында. Күнә жасағанына өкіну тәубенің қабыл болғандығының белгісі деп айтқан. Имам әс-Синди есімді ғалым: "Өкіну күнә жасаған себепті болу керек. Егер шарап ішіп күнә жасаған адам күнә істеп қойғандық үшін емес, ақшасы жұмсалып кеткендігі себептен өкінсе, мұндай өкінудің тәубеге ешқандай қатысы жоқ" деген. Тәубаны шартты адам баласы өзі күнә жасайды, қылмыстық жасайды. Соның бірінші осындай өкініп тәубе етсе, сол бірінші. Екінші шарты: әрбір адам өзіне жасаған күнәнін өкініп алақан жайса, Алла сол тәубасына әрине қабыл алады. Яғни күнәсіне Алла кешіледі. Тәубе қашан да кеш емес. Күнә жасамайтын адам жоқ. Пендешілікпенен әр түрлі қателіктерге бой алдырып жатамыз. Бірақ біздің бір кемшілігіміз күнәлерді сол күйінде қалдырып қоятындығымызда. Ал кеудеден жан шыққан кезде ешбір тәубе қабыл етілмейді. Бұл жайында Алла Тағала: "Жаман істер жасап жүріп, ал өздеріне өлім келген кезде, енді мен істеген күнәме өкініп, Аллаға бойсынып тәубе еттім" деп айтатындардың тәубелері қабыл етілмейді. Міне соларға біз күзетуші азап әзірледік деп айтқан. Ал пайғамбарымыз оған Алланың игілігімен сәлемі болсын: "Расында аса құдіретті әрі ұлық Алла пенденің тәубесін өлім алдындағы сәтке дейін қабыл етеді" деген. Тәуба жайлы пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уәсәлләмнің бір өсиетін бізге жеткізді Абу Хурайра радиаллаху анху. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уәсәлләм мен Омар ибн Аль-Хаттаб екеуі бір аңсаридің үйіне барады. Сол кісінің үйіне барса, ол кісі қатты ауырып жатады, науқастанып. Тілі сөйлеуге шамасы келмей, сондай бір қатты әлсірейді. Сол кезде пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уәсәлләм тәуба қылсашы деп ана аңсариға айтады ғой. Сонда ол кісі аспанға қарап, тілі келмесе де жан дүниесімен аспанға қарап не Аллаға тәуба қылды. Сонда пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уәсәлләм жымиып күлді. Омар ибн Аль-Хаттаб радиаллаһу анху сұрайды ғой: "Сіз неге күлдіңіз?" десе, Аллах Тағала бұл кісінің тәубесін қабыл алды. Бұл кісі шын ниетіменен жан дүниесімен не тілі шықпай жасады, Аллаға тәуба қылды дейді. Яғни біз бұл тілмен ғана тәуба қылдық емес, біз жан дүниемізбен, жүрегімізбен тәуба қылуымыз керек. Ол тіл басқа, жүрегіміз басқа ғой. Тілмен айтасың, бір күнәні істеп қайталап айтсаң, жүрекпен оны бекітпесең, жүрекпен жек көрмесең, онда сенің тәуба қылғаның әлсіз тәуба қылмас. Өйткені біз жаратқан Аллаға шынайы шын жүрегімізбен біз тәуба қылмыз. Біз құлдардың міндетіміз. Ибн Аббас оған Алла разы болсын: "Кешірім сұралған күнәнің үлкені болмайды, ал қайта-қайта жасалған күнәнің кішісі болмайды" деген. Хасан әл-Басри болса: "Әй адам баласы, күнәға тәубе етуден гөрі күнәні тастау оңай ғой" деп үндеу тастаған.
яғни бір жағынан күнә істеп, бір жағынан Алладан кешірім тілеу тәубе болып есептелмейді. Жаратушы иеміздің бұйрықтарына бойсынып, тыйым салған нәрселерінен тыйылып, күнәлерді тәрк еткенде ғана Алла біздің тәубемізді қабыл етеді.